Ғасырға жуық ғұмыр кешкен Ольга Заревняк әлі де тың. Қарт майдангер егде жасына қарамастан қолынан инесін тастамай, сүйікті ісімен айналысады. Бір қызығы ардагердің көру қабілеті еш төмендемеген, көзілдірік тақпайды. Тоқыма ісіне бүгінде қызы мен немерелерін де баулып жүр. Қолымнан шыққан кестелі картиналар мен тоқымаларым өте көп. Мысалы, ең кіші немереме 10-нан астам осындай жастық жасап бердім. Кілемде тоқыдым. Өте әдемі әрі сапалы шықты. Осындай ерекше өнерімді қызыма, немерелеріме үйреттім. Қазір оларда бос уақыттарында қол өнермен айналысады. Соғыс ардагерінің қол өнерге деген қызығушылығы 13 жасында басталған. Әлі күнге дейін жасайтын туындысының негізгі нұсқасын алдымен қағазға түсіреді. Әрі қарай түстердің үйлесімділігін байланыстырады. Нәтижесінде тоқылған майлық, жастық картиналарымен кілемнің сан алуан түрін жасап шығарады. Өзінің айтуынша, бір жастықты тоқу үшін шамамен бір айдан аса уақыт кетеді екен. Посчитала три нитки. Четвертую вытягиваю. Вот так я вытягивала нитки. Три посчитала, смотрите, все одинаковые. Три нитки отсчитала, четвертую вытягиваю. Ольга Заревняк көп уақыт киім ательесінде жұмыс істеген. Тігіншілікпен қатар түрлі сәнді орамалдар тоқып, айналасына таныла бастапты. Оның айтуынша, ең керемет сыйлық ол өз қолыңнан шыққан дүние. Вы знаете, мен тоқу, тігу дегенін ешқашан шаршаған емеспін, шаршамаймын да. Керсінше біреуін бастасам, орнымнан тұрмай бітіргенше табжылмай отырамын. Әлі күнге дейін сол әдетім қалмаған. Бұл процесс бойыма күш тартып, қуат сыйлағандай болады. Қазірде кезіндегі қиын сәттерде де киім сатып алып көрмеген жанмын. Үстімдегі көйлектерімді өзім тігетінмін. Ольга Заревняк соғыс басталғанда 14-те болыпты. Жаз болғанына қарамастан, ол Бресттегі Клещели партизан отрядының құрамында қызмет еткен. Сол жерде маңызды ақпарат жіберумен қатар, жараланған сарбаздарға да көмек көрсетіп жүріпті. Талай бейнетті өткеріп, бүгінде бейбіт өмірде тігін тігумен айналысып жүрген кейуана, әйгілі суретші Шишкиннің кескінін кестелеуге кірісіпті. Бұл жұмысты да таяу арада аяқтаймын.